15-ші бөлім демеші KZ Style группасы. Бұл топта сіз қайталанбас керемет қазақша қалжыңдарды көре аласыздар. Қосыламыз сілтемесі астында. Сәлем достар, сендермен бірге мен Арман және бұл Артишоу бағдарламасы. Және бүгін біздің бағдарламамыздың 15-ші бөлімі. Біз бастаймыз. Балаларымыз еріккен соншалықты тіпті олар мағынасыз видео түсіре бастады. Мысалы, мына видеолар. Бұл видеода тура мағынада ешқандай мағына жоқ. Жарайды, кішкене ойланып көрейік. Не үшін мына бала осы видеоны түсіруі мүмкін? Бәлкім бұл бала біреуден таяқ жеп қалды, соған өзінің видеосын арнап жатыр. Немесе өзінің ашуын осылай шығар. Жарайды, енді мына қыздың видеосын көрейік. Бұл қыздың видеосында тіптен мағына дефицит. Бұл видеоның мағынасы демей қойық, бәлкім мына қыз өзінің талантын көрсетіп жатыр. Ал ортаға өзінің керемет өнерімен біздің келесі қарындасымызды шақырамыз. Онда бізге қызық болайын деп тұрам. Мағының аты қарайсыз өте жақсы, мағынады. Міне достар, ғаламторда мыңдаған осындай мағынасыз видеолар бар. Мен ойымшылар видео түсіргісі келеді, бірақ не туралы түсіруін білмейді. Сондықтан қазақ түсіре алмасаңдар қойыңдар. Ал келесі видео есек туралы. Мұнай шығармады. Кешірім сұрайым. Есектер туралы. Мұнай шығармады. Мұнай шығармады. Негізінде эволюция бойынша адамдар жануарларға қарағанда әлдеқайда жоғары сатыда. Бірақ мына видеоға қарасаң бәрі басқаша сияқты. Күлчик. Және достар, бұл жалғыз видео емес. Ақымаққа айналса, есектен де төмен бол. Өз-өздері махарлап, тәрбиесіздік көрсетсе, қара бет қып ата-анасын айтыңдаршы, балалар бұл не? Де? Гра? Да? Ция? Біздің ата-бабамыз әрқашан төрт түлік малды өте қастерлеп ұстаған. Эх, бірақ уақыт бәрін өзгертеді. Мұнай шығармады. Біз сонда ғасырлар бойы осылар үшін жерімізді қорғадық па? Болашақ жастардың қолында ма? Онда осыған қарап біздің келешекте Қазақстанның қандай болатынын көруге болады. Бүгінгі хайуандар әлемі бағдарламасынан біз ешкі және тағы бір хайуанның азыққа таласуын көреміз. Байқасаңыздар, мына көріністен ақылдырақ екенін көрсек болады. Ол қасында хайуанға қарағанда сабырлықпен қарап тұр. Ал келесі видео қатты күйеуге шыққысы келетін әйел туралы. Және видеоның басында ол бізге өзінің өте керемет фигурасын көрсетеді.
Interimo ad appare dorime. Non più tra i farfalloni amorò il giorno di torno. Lo girano delle belle turbando al riposo. Evet, videonu жалғастырамыз. Сонымен көрейік мына қызды. Айсыңле? Ага, зовут кто-нибудь. Соберите мне Алмату, пожалуйста. Я уж буду хорошей, верной женой. Я вообще очень верный, честный человек. Встречу симпатичного, высокого, умного, пьющего, не курящего парня. Негізінде ондай жігітті табу үшін алдымен айнаға қарау керек. С хорошей работой, симпатичного, красивого. Воображение. С хорошей работой, симпатичного, красивого. Мен күйеуге шыққым келеді. Видеоның аяғында Айсұлуға тек қана сәттілік тілейміз. Арманындағы жігітке қосылып, екеулерің бірдей Алматыда тұрады деген үміттемін. Воображение. Сіздердің сүйікті рэпер Смақ Айдарын бастаймыз. Және бүгінгі рэпер Смаққа мен рэперларды өте көп іздедім. Назарларыңызда қазақша рэп. Ол сен емес, ол сен емес. Кешір жаным, ол сен емес. Бірақ осы рэперлердің барлығына менің реакциям тек біреу ғана. Ол сен емес, ол сен емес. Кешір жаным. Және осындай видеоны қарастырып отырып, мен критика айтуға лайықты рэпер таптым. Марвин. Және айта кету керек, алдыңғы рэперлерге қарағанда оның клипінің сапасы жаман емес. Ендігі кезекте біз оның мағынасына қараймыз. Мен нәрселем рэп боулинг. Тоқта атап кетпе. Пинг-понг пле. Адасып жатасың. Бұл андер, алдар аспан емес, тоңқайған аспан. Келді гетто, бластер, міне тағы да ұйқасты. Үйіне кіріп келіп, қал жағдай сұрастырып. Заман өзгеріп кетті ғой, заман өзгеріп кетті ғой. Заман өзгерді ғой. Жастар бұзылып кетті. Не? Алдар аспан емес, тоңқайған аспан. Мына жігіттің айтқан сөздерінің барлығын тура мағынада. Рэп боулинг, тоқта атап кетпе. Пинг-понг пле, адасып жатасың, бәрін қопарып. Кинг-конг, андер, алдар аспан емес, тоңқайған аспан. Менің ойымша сен трегіңе қарағанда MC Ниганың трегі әлде қайда мағыналырақ. Кемеріме бақ, кемеріме бәтті мақам. Баяғыда керемет ақындарымызды, мысалы Абайдың, Мұхтар Әуезовтің өлеңдерін біз әлі күнге дейін әдебиет пәнінде оқимыз. Ойландыршы, осы рэпердің трегін кейін әдебиет сабағында балаларға оқытса қалай болар еді? Балалар, бүгінгі біз әдебиет сабағынан өте керемет ақын. Сонымен оның бір керемет өлеңін оқып берейін. Мен нәрселерім рэп боулинг, тоқта атып кетпе, пинг-понг, адасып шатасып, кинг-конг, алдар аспан емес, тоңқайған аспан. Достым, жақсы трек жазу үшін оның сөздерін ұйқастыру аздық етек та логикалық мағына болды. Сонымен менің ойымша бұл жігіттің болашағы бар сияқты. Сондықтан бұл жігітке тек қана сәттілік және мағыналы өлеңдер тілейміз. Достар, барлықтарыңызды Дәстүр Қасеновтың видеосын көруге шақырамын. Бұл жігіт өте танымал өлеңдерге керемет видеолар түсіреді. Тіпті группамызда таба аласыздар. Сонымен достар, бүгінгі біздің артишоу бағдарламасы аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамыз. Ұнаса лайк басамыз. Біздің каналымызға тіркелуді ұмытпаңыздар. Комментарияда өз ойларыңызды жазыңыз. Бізді ВКонтакте группамызға тіркелсеңіздер болады. Сонымен менің достарым, келесі кездескенше. Өзіңді қиын сірә өмірді. Жұбату қиын жабырға отартқан көңілді. Сағынып сені жанардан жасым төгілді. Түсіну қиын, түсіну қиын.